Өлең құрау ақындықтың көп қырының бір түрі. Тек сол үшін оны ардақтау, жөнсіздеу әм күлкілі. Дәуіріне, билігіне саналған мен алымды ұлтын сатқан ақындар бар, бірақ жыры дарынды. Ерлігі жоқ, елдігі жоқ, аузы ғана белсенер. Сөзден ісі алшақ жатса, оған қалай елсенер. Неге бүгін ұлт мүддесі науқашандай теңселер? Мұндай шақта ақындық күш тек шындықпен өлшенер. Шындық кәусар ақындыққа болу керек асылан, шындықты айтып Ермахамбет айырылған басынан. Ақындар аз, сын сағатта сөзден ісі зорайған. Десек тағы, Абай қашан жол іздепті оңайдан. Ел ұлт жайлы сырларымен, жыр биік тұрғанымен, ісі үшінмен Махамбетті биік қоям Абайдан. Бұл ақындық ұстанымым қалыптасқан талайдан. Шындығы жоқ пенделерді басар уақыт көшкіні. Даңққа мойын созғанымен, том-том өлең жазғанымен, шындық өлген ақындардың ақын емес ешбірі. Шындық өлген мінезсіздік болмақ кімнің мақтаны? Қазір барлық салаларды мінезсіздер қаптады. Басшыларға жағымпаздық бұл кезеңде дара күш, содан ақын сымақтардың көбі туфли жалағыш. Шыншыл ақын болу деген азаптың ең азабы. Сол азапқа төзе білу ғажаптың ең ғажабы.